Сілеусін туралы қызықты деректер. Сілеусін мысық тұқымдасына жататын жыртқыш. Тұрқының ұзындығы 87-104 см. Құйрығы 20-31 см, салмағы 13-23 келі. Қазақстанда 3-4 тармағы бар. Соның ішінде Түркістан сілеусіні Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген. Сілеусін бұлайша ұқсастығы онша болмағанымен, кәдімгі үй мысығының бір туысы. Сонымен қатар сілеусіннің мысыққа қарағанда бітімі шомбал сирақты келетіні тағы бар. Сілеусіннің құлағында қылшықты шашағы, ал екі ұртында сәнді сақалы болады. Өте айлакер. Бұл ақылды жануарлар адамдардан аулақ болуға тырысады, бірақ қалың орманда сілеусінмен бетпе-бет келу қауіпті. Кейбір сілеусіндердің тұрқын үлкен иттермен салыстыруға болады. Ересек сілеусіндердің салмағы 30 келіге дейін тартады. Ал аналықтары 18 келіден аспауы сирек. Үлпілдек табандары сілеусіндердің қалың және үлпілдек қардай еркін қозғалуына мүмкіндік береді. Қыста олар ұзын түктермен көмкеріліп, аяқтарына қар үстінде шаңғы тепкендей қозғалуға мүмкіндік жасайды. Сондай-ақ олар қар үстінде қозғалу жылдамдығы бойынша кез келген басқа мысық тұқымдастардан асып түседі. Сілеусіндер суыққа жақсы төзетіндіктен басқа мысық тұқымдастар мекен ете алмайтын жер шарының солтүстік аймақтарында тіршілік етеді. Скандинавия елдерінде сілеусін тіпті Арктикада да кездеседі. Олар ағаштар мен жартастарға шебер өрмелейді. Сонымен қатар тамаша жүзеді. Тамақ іздеу кезінде сілеусін тәулігіне 30 шақырымға дейін жүреді. Бұл жыртқыштардың тамақ мәзірін негізінен қояндар құрайды. Бірақ олар түлкілерді, жас бұғыларды және жабайы шошқаларды, кейде үй иттерін де аулай алады. Сілеусін ағаштардан аң аулау кезінде секіріп жүреді деген қате пікір. Шын мәнінде бұл мысықтар жер бауырлап жүріп құрбанына жақындайды, немесе тез секіру үшін жеткілікті қашықтықтан жемтігіне қарай атылады. Сілеусін түлкі мен сусарды ұнатпайды. Олар бұл жануарларды тіпті тойып тұрса да, тамаққа мұқтаж болмаса да өлтіре береді. Сондай-ақ сілеусіндер аң аулап жүрген аймақтарынан түлкілерді қуып шығады. Сілеусін адамдардан қорықпайды, сондықтан аштық жылдары ол ауылдарға тіпті қалаларға да жемтік іздеп кірген. Қасқырлар сияқты олар жемін көбінесе ауру және әлсіз жануарлардан таңдайды. Сілеусін оңай қолға үйретілетін жыртқыштардың бірі. Қақпанға түскен жануарлардың да адамдарға үйреніп қалған жағдайлары көп болған. Егер сілеусіннің достығы мықты болса, бір-бірін жалау арқылы көрсетеді. Жаңа туған сілеусіннің көздері көрмейді және есту қабілеттері де болмайды. Дүниеге келген кездегі салмағы 300 келіден аспайды. Сілеусіндердің көздері туғаннан кейін 12-ші күні ғана көре бастайды. Өмір сүру ұзақтығы 15-20 жылға дейін жетеді.